Я Қазақстанның халық саны 20 миллион болды. Осы орайда біз демограф Аяулым Сағымбаева мен тікелей байланысқа шығып отырмыз. Аяулым ханым, елімізде бала туу көрсеткіші нақты қай жылдар артты? Рахмет. Барша қазақстандықтарды 20 миллионшы Қазақстанның тұрғыны туумен құттықтаймын. 19 миллионшы біздің тұрғын 2021 жылы дүниеге келген болатын. Міне, арада 2 жыл толмай біз 20 миллионға жеттік. Бұл өте үлкен жақсы жаңалықтардың бірі болып есептеліп отыр. Пандемия кезінде 2020-2021 жылдары бізде туудың жиынтық коэффициенті 3-3 балаға жеткен болатын бір әйелге шаққандағы. Қазіргі таңда бұл көрсеткіште жоғары деңгейдің бірінде 22 жылдың қорытындысы бойынша бұл көрсеткіш 2-9-ға жеткен болатын. Рахмет, Аяулым.